Ал әр күн сайын 140-қа жуық әйел босану немесе жүктілік кезінде көз жұмады екен. Өйткені миллиондаған әйел әлі де сапалы медициналық көмекке қол жеткізе алмай отыр. Жаға ұстатарлық деректі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жариялады. Тұрмысы нашар елдерді айтпағанда медицинасы әлдеқайда дамыған мемлекеттерде де жағдай мәз емес. Былтыр Еуропада жүктілік кезіндегі өлім көрсеткіші 17%-ке өскен. Тақырыпты әріптесім Әсия Нұрлыбаева әрі қарай тарқатады. Әсия, қайырлы кеш. Әлемнің қай елдерінде ана мен бала құқы жиі тапталады? Кеш жарық, Динара. Әлемде ана мен бала құқығын бұзу жағдайлары көбінесе кедей елдерде жиі тіркеледі. Балаларға қарсы қылмыстардың басым бөлігі Газа секторында, Буркина-Фасо, Мьянма, Ауғанстан, Сирия мен Сомалиде жасалады. Ал қара құрлықтағы көп елде босану кезінде 70% жағдай өліммен аяқталады. Толығырақ Шартара байдарында айтып берем. Қазір әлем назары таяу шығыстағы Газа секторында. Мұндағы халықтың жағдайы күн санап ушығып барады. Ең сорақысы, қақтығыс басталғалы 15 мыңдай бала мен 10 мыңға жуыға ел көз жұмған. Әйелдердің дені босану кезінде медициналық көмекке қол жеткізе алмай қайтыс болған. Қазір айы күні жетіп отырған 60 мың жүкті әйел бар. Ал дәрігерлер болашақ аналар мен сәбилер жайына алаңдаулы. Өйткені перзентханалар түгел қираған. Оның үстіне әйелдердің дені тойып тамақ ішпейді. Қақтығыстан әбден қажып күйзеліске түскен, уақытынан ерте босану көп, сәйкесінше шетінеу деректері де артқан. Аштықтан көз жұмғаны қаншама. Бұл әлем бойынша кейінгі 4 жылдағы балалар өліміндегі ең жоғары көрсеткіш. Газа секторында күн сайын 180 әйел өте ауыр, қорқынышты жағдайда босанады. Көбі анестезиясыз кесір тілігі арқылы дүниеге сәби әкеледі. Ота үстінде көз жұматындары қаншама. Ана мен баладан қатар айырылып қалған жағдайларда жиілеген. Ал қақтығыс аймағында әр 10 минут сайын бір бала қайтыс болады немесе ауыр жарақат алады. ЮНИСЕФ ұйымының дерегінше аймақтағы балалардың шамамен 65 мыңы көру, есту, жүру, түсіну қабілетінен айырылған. 2 жасқа дейінгі 8 мыңға жуық бала дұрыс тамақтанбаудан жапа шегіп отыр. 5 жасқа дейінгі 175 мың бала түрлі жұқпалы аурудың зардабын тартуда. Олардың барлығы психикалық және психоәлеуметтік қолдауға мұқтаж. 200 күннен бері жалғасып жатқан қақтығыс балалардың өмірін тасталған етті. Рафах Газа секторындағы бейкүнә балалардың ең қауіпті қаласына айналды. Әскери операцияның кесірінен оларға физикалық және психикалық зорлық-зомбылық қаупі төніп тұр. Ауғанстанда да ана мен бала өлімі көбейді. Мұнда күн сайын 167 бала мен 24 ана тойып тамақ ішпеу салдарынан көз жұмады. Сондай-ақ медициналық көмектің уақытылы көрсетілмеуі де себеп. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректері осындай. Елдегі экономикалық жағдайда мәз емес. Былтыр 420-ге жуық аурухана жабылған. Оның үстіне біраз өңірді қуаңшылық жайлап, су тасқыны мен жер сілкінісі жиілеп кеткен. Соның кесірінен гуманитарлық көмекке мұқтаж адамдар саны күрт артқан. Қазір 42 миллион тұрғынның 16 миллионы тойып тамақ ішпейді. Суданда да ана мен баланың жағдайы алаңдатарлық. Ондағы балғындардың бір ғана арманы атанасымен бір дастархан басында тойып тамақ ішу, мектепке барып білім алу. Мұнда жалғасып жатқан қарулы қақтығыс олардың балалық шағын қаралы шаққа айналдырды. Мұнда әр 10 баланың біреуі 5 жасқа толғанша жұқпалы инфекция, диарея, пневмониядан қайтыс болады. ЮНИСЕФ мәліметтері осындай. Халықаралық ұйым Суданның білім беру дағдарысына тап болғанын мәлімдеді. Бірақ сәуір айынан бастап мектептердің көбі оқушыларға есігін қайтадан айқара аша бастады. Суданда соғыс басталғалы 19 миллионға жуық мектеп жасындағы бала мектепке бармады. Енді білім беру ұйымдары біртіндеп ашылып жатыр. Бұл қадам балалар мен олардың ата-аналары және елдің болашағы үшін өте маңызды. Қалыпты өмірге бейімделгенше оқушылар аптасына 3 күн ғана оқиды. Әлемнің көп елінде балалар құқығын бұзу деректері тыйылмай тұр.
біркен ұлттар ұйымы осылай дейді. Олардың сөзінше былтыр 33 мыңға жуық жағдай тіркелген. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 21%-ға артық. Әсіресе Судан, Гаити, Конго елдерінде бала құқы жиі тапталады. Мұнда өткен жылы 5000 жеткінші көз жұмып, 6 мыңға жуығы түрлі жарақат алған. Тағы 8 мыңдайы құлдықтың құрығына түскен. Оның 15%-ы қыз балаларды қанау, зорлау деректері. 4000-нан астам бала ұрланған. Айта кетейін, бүгінде әлем бойынша 400 миллионға жуық бала қарулы қақтығыс аймақтарында өмір сүріп жатыр. Былтыр балаларға қарсы зорлық-зомбылық деректері 25%-ға өсіп, 1470 қыз бала зардап шекті. Әсіресе топтық зорлау әрекеттері тыйылмай тұр. Мұндай құқық бұзушылық көбіне Орталық Африка Республикасында, Конго және Гаитида тіркелді. Бұл елдерде қыздарды ұрлап, зорлау көбейген. Аман болса ана сау туылар бала. Ал әр баланың өміріне қауіп төнбей, балалық шағын бақытты өткізуге құқы бар. Халықаралық ұйымдар да осыны меңзеп отыр. Бүгінге айтарым осы. Динара, бүгінгі халықаралық жолы осындай болды. Тізгін өзіңізде. Рахмет, Асия. Тақырыпты біз әрі қарай жалғаймыз.